27 желтоқсан түнгі сағат 2-лер шамасында Төлебе ауданы Майбұлақ ауылының маңында қарылас дауылдың салдарынан жеңіл автокөлік жолдан шығып кеткен. Төтенше жағдайлар департаментіне келіп түскен хабарламаға Төлебе аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің 2 техникасы мен 8 қызметкері жұмылдырылған. Оқиға орнына келіп жеткен кезде ол жерде бір техника қарқұрсанды қалған, техниканы қалдырып, екі адамды көксейек елді мекеніне шығарып алып шыққан тұғын. Таңғы сағат 5:20-да Түркібас ауданынан хабарлама келіп түскен тұғын. Бір азаматша хабарласқан, бұл хабарламада Түркібас ауданында ауа райын күрт өзгеруіне байланысты жолда 5 техника қалып кеткен туралы және адамдар қалған туралы айтылған тұғын, көмек сұралған. Осы хабарламаны алысымен жедел мобильді топтар қалыптастырған. Осы топтарды қалыптастыру барысында жаңағы аталған техникалар мен адамдар Жамбыл облысында қалып кеткен туралы анықталған. Сондықтан да осы ақпаратты жедел түрде Жамбыл облысы төтенше жағдай департамент мамандарына жеткізілді. Одан бөлек Шымкент қаласының аумағындағы Темірлан тас жолы мен Төлеген Айбергенов көшелерінде электр бағаналары құлағандық жөнінде тұрғындардан хабарлама түскен. Ал Ахмет Байтұрсынов көшесінде орналасқан өрт сөндіру ғимаратының 288 шаршы метр шатыры желден көтеріліп кеткен. Сонымен қатар әкімшілік іскерлік орталықта Әл-Фараби алаңында Шәмші Қалдаяқов көшесінде орналасқан шыршалар да дауылға шыдап бере алмай құлаған. Төтеншеліктер қайта қалпына келтіру жұмыстарын жүргізді. На ауа райы құбылып, жұрттың бәрін әбігерге сабатыр. Түнде қатты дауыл болып, қорқынышты дауылдар болды түнде. Балдарымыздың бәрі шофер, уайымдаймыз, жолдардың бәрі жабық деп сообщение келіп отты. Қазір мен Қазығұрт районының Шымкент қаласына келіп тұрмын. Жол ашық, бірақ сәл самал бар, жел бар әлде де. Шымкент Алматы Термез бағытындағы жолда төтенше жағдайға байланысты барлық қозғалыс құралдарының қатынауына тыйым салынып отыр. Ал Шымкент, Сарыағаш, Түркістан, Ленгір бағыттарындағы жол ашық. Төтеншеліктер жолға шығарда синоптиктер болжамын ескеріп, сақтық шараларын қатаң сақтауда ескертеді. Қасым Хабибуллаұлы, Дилшат Адашев, Нар-Ньюс.